Арқарай жалғастырайық. Арқарай жалғастырайық. Әдемі келе жатырмыз екі жақта. Хобби, мамандық, жемшейді, қалалар, сауда саттық, зерті, кілен, қиын нелер қалды? Қиын ұяшықтар қалды. Солардың ішінен... Солардың ішінен жемшейдік тығынып көреге? Көрек. Жемшейдік. Көрек. Испанияда қандай қарбыз өсірілет? Ақ, көк, сары. Мәс саған. Анау қалың құсаған қарбыздар бар ғой, кескен кезде іші қызаратын ше, бар болды ғой бір инстаграмда шыққан. Сары қарбыздар бар? Іші қызыл кескен кезде, қауын ба қарбыз ба деп түсінетін ше. Жоқ, ол түсінікті ғой, ол бір ерекшелік болды. Көк, көк деген. Бәрі жүрді көк. Қарбыз жоқ, жасыл ғой қарбыз. Қызыл болса, біздің қазақта көк деп, жасылды көк деп айта береді ғой. А бір қызығы ақ қарбыз, ақ қарбыз бар шығар. Испания, бірақ қарашы, Испания күн ыстық. Ыстық жер ғой. Ыстық жерде жеміс жидек. Сарғаяды. Сарғаяды. Сөйтіп сары қарбыздан. Дейді. Жеу мүмкін дейсің ба? Жоқ, көрерменнен сұрайсыздар ма? Жоқ. Жоқ па, ал. Олай, логикаға сүйенетін болсақ. Ақ болу мүмкін емес, көк болу мүмкін көк емес, үш сияқты, сары сияқты. Үш па? Болды, сары. Осы да дұрыс емес болып қалмасын деп. Дұрыс жауабын көрейік. Қарбыз сырты жасыл, іші қызыл жеміс. Алайда қарбыздың іші сары түрі кездеседі екен. Қарбыздың бұл сұрыпы Испания мен Ресейде өсіріледі. Іші сары қарбыздың дәмі аз, дәмі тәтті болады. Әзіңға үйреніп қарене бір түрлі екен қызылға үйреніп. Сарыны жеген сияқты ма? Дәмі осы ашып кеткен сияқты. Қалың сияқты.